Армағайын, өзектінің эфирінде бүгін Жасын Біркенов. Е, күш білімде. Ал білім қайда? Жаңа реформадан не пайда? Бүгін тағы бір өзекті мәселені көтермекпіз. Өзекті хабары білім саласындағы жаңашылдықтар мен өзгерістер туралы әңгімелейді. Мұғалімнің абыройын асқақтып, мәртебесін көтеретін заң жобасы мәжілісінің қарауына тамыз айында түседі. Бұл құжат өткен жылдың соңында қоғамдық талқылауға түспей жатып, әлеуметтің белсенділері әлеуметтік желіде оның шикі тұстарын айтып берген. Жаңа заңнан өзінде келтірген ұсыныстардың бірі құжатты көшірме десе, екіншілері заңның түп нұсқасы қазақ тілінде дайындалмаған деп даурықты. Енді білім және ғылым министрлігі кемшіліктерді түзеткен сыңайлы. Жәм, жарайдым. Енді ақша тақырыбын ойсайық. Нұр Отан партиясының 18-ші съезінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев білім саласында басталған реформаларды белгілі бір жүйеге келтіру керегін айтты. Осы орайда бұл салада жұмыс істейтін табысы төмен азаматтардың жалақысы көбеймек. Былтыр аттестациядан өткен және жаңа мазмұндағы білім беру бағдарламаларымен жұмыс істейтін ұстаздардың жалақысы 30-50% көскен еді. Ал осы жолы еңбек ақыны көбейту дифференциалды түрде жүзеге аспақ. Бірақ кімнің жалақысы қаншаға өсетіні белгісіз. Бір білетініміз 500 мыңға тарта адамның айлық табысы артады. Ұстаздардың еңбек ақысын маусымның бірінен бастап көбейтеміз. Жалақысы көтерілетін қызметкерлер негізгі персоналға жатады. Олардың қатарында еңбек жолын енді бастаған жас мұғалімдер, колледж ұстаздары, психологтар, балабақшалардың тәрбиешілері және олардың көмекшілері, әлеуметтік педагогтар, сондай-ақ кітапханашылар, еден жуушылар, аула сыпырушылар, күзетшілер, сантехниктер мен электриктер секілді техникалық қызметкерлер бар. Мектеп директорлары мен олардың орынбасарларының және балабақша меңгерушілерінің еңбекақыларда өседі. Биология, химия, физика секілді пәндерді ағылшын тілінде оқытатын ұстаздарды 3 айда дайындау мүмкін емес. Тұңғыш президенттің партия съезінде бұл туралы айтқаны бар. Мәселенің кілтін табу үшін мұғалімдерді шетелден әкелген жөн бе деген сауалды қойылды. Білім және ғылым министрлігі көптің көкейін мазалаған сұрақтың шешімін тапқан сыңайлы. Ағылшын тілі бойынша біліктілігін арттыруға бағытталған 4 миллиард теңге келесі жылдан бастап басқа мақсаттарға жұмсалады. Ал шет тілінде оқытатын кадрларды педагогикалық жоғары оқу орындарында дайындамақ. Білімнің сапасы мұғалімдерге тікелей байланысты. Сол себепті олардың кәсіптік деңгейін көтеру керек. Ол үшін алдағы 3 жылда 144 мың мектеп ұстазы, 15 мың колледж мұғалімі, 2400 университет оқытушысы қайта даярлау курстарынан өтеді. Сонымен бірге биылдан бастап 82 мың сынып жетекшісі мен психолог та дайындалады. Бүгінгі таңда ұстазға да, ата-анаға да, балаға да психологтардың көмегі өте қажет. Сондықтан біз биылдан бастап психологтар мен сынып жетекшілерін қайта дайындау курстарынан өткіземіз. Себебі мектеп пен ата-ана арасындағы ең бірінші дәнекер ол сынып жетекшісі. Инфрақұрылымды назардан тыс қалмайды деп сендірді министр. 2021 жылға дейін елде 190 мектеп бой көтереді. Бұл апаттық оқу ордаларын жойып, үш ауысында білім беру мәселесі мен мектептердегі орындардың тапшылығын шешеді. Ал кәсіптік һәм жоғары білім беру мекемелеріне биыл 8 миллиард теңге бөлініп отыр. Оның 7,2 миллиарды 180 колледждің материалдық техникалық жағдайын жақсартуға бағытталған. Қалғаны осы колледждер мен 20 университеттің оқу бағдарламаларын түзетіп, оларды алдыңғы қатарлы орталықтарға айналдыруға жұмсалады. Айтпақшы, білім және ғылым министрлігі студенттердің волонтерлық қозғалысын мықтап қолғылған секілді. Еріктілердің 25 сағаттық жұмысына 25 мың, 50 сағаттық ісіне 20 мың теңге төленбек. Еріктілер қандай жұмыс істеуі мүмкін? Бұл кәмелеттік жасқа толмаған балаларға көмек, яғни репетитор болып қосымша сабақ бере алады. Сондай-ақ қарттарға жәрдемдесіп, әлеуметтік жұмыстар да атқара алады. Ең бастысы қоғамға пайдалы әрі қажет шаруалармен айналысады. Естеріңізде болса, былтыр министрлік мұғалімдерді оқу процесіне еш қатысы жоқ басқа жұмыстардан босатқан еді. Яғни ұстаздарды қағаз бастылықтан
құтқарды. Енді олар тек 5 құжатқа жауапты, яғни журнал мен күнделік толтырып, сабақ кестесі мен жоспарын жазудан басқа шимайға жоламайды. Жаңа реформа бірінші кезекте мұғалімдерге тиімді деседі. Ендеше, лайым солай болсын. Аман сау болыңыздар.